Қазақтан шыққан тұңғыш инженер. Түркістан Сібір темір жолының құрылысына зор үлес қосқан тұлға. Бірақ алашордалықтарды қолдаған үшін қуғынға ұшырады. Ол ағартушы ғалым, елдің ықыласына бөлінген қоғам қайраткері. Алайда саяси көзқарасы үшін жер аударылды. Оған халық жауы деген айып тағылды. Дегенмен ату жазасына кесілген жоқ. Оның өмірі қарама-қайшылыққа тола, тағдыры тым ауыр болды. Мен Мұхаметжан Тынышбаев атамды көрген жоқпын, бірақ Тынышбай ауылында өте зерек, жақсы бала болған. Балаларының барлығын мұсылманша оқытқан Тынышбай. Бала кезінен зерек болған, сондықтан осыны балаларының барлығын, ұлдарында, қыздарында Тынышбай шал кедей анапынау деп айтады ғой, енді совет уақытында солай айтуға тура келді ғой. Ол кісі өте белсенді, білімді, бұл сияқты сол бүкіл ауылдағы өзінің туыстарын, ол кезде жұмыс жоқ, мұндай неге совет үкіметіне қараған кез емес, сол кезде барлық туған туысқандарын сол Тынышбай ауылында өздері ешкілмес сайын тұрған. Олардың жайлауы суық жайлау деп аталады. Мұхаметжан Тынышбаев 1879 жылы 12 мамырда Жетісу облысы Лепсі уезі Мақаншы Садыр болысында дүниеге келген. Ауыл молдасынан арабша хаттанып, мұсылманша сауатын ашқан соң 1890 жылы Верный қаласындағы ерлер гимназиясының даярлық сыныбына қабылданады. Даярлық сыныпты қоса есептегенде 10 жыл гимназияда оқып, оны 1900 жылы алтын медальмен бітіріп шығады. Направление берді ғой, 13-тікке түсу үшін. Ол Санкт-Петербургті бірінші император Александр бірдің атындағы университет, оған түсу әр адамның қолын келе бермейтін. Енді бұл ісінде жағдай болмаған, бірақ жаңа Бақыр үшіп сол хаттайсы жазып, семейтесін бөліп, сол жоқ оқу жүреді. Еншісті өте жақсы оқиды, алтын медальмен бітіріп, сол темір жолға үлесін қосып қызметін істейді. Үздік үлгерімімен, өнегелі тәртібімен ұстаздарының ықыласына бөлінген Мұхаметжан гимназияны аяқтаған соң Жетісу әскери губернаторының кеңсесіне тілмаш болып орналасады. Оқуға ынтасы зор. Жастайынан зеректігімен ұстаздарының көзіне түскен ол император Александр біріншінің атындағы Петербург жол қатынасы институтына оқуға түсуге тілек білдіреді. Гимназия директоры Вакрушев болам деген баланың белін буып, қолдан келген қамқорлығын жасайды. Нәтижесінде қазынадан 360 сом жылдық шәкіртақы тағайындалып, Мұхаметжан Тынышбаев Петербургке аттанады. Институтта оқып жүріп, ұлт-азаттық қозғалыс жолына түскен. Ол студент кезінен бастап, тек қана өзінің кәсіби инженерлік мамандығын меңгерумен ғана шектелмей, бір қиырдағы бодан болған жер мәселесі, сондай ауыр жағдайдағы халқының тағдырын соны мақсат етіп сол жолда күрескен. Қолынан келген мүмкіндігі қандай, әртүрлі кадет партиясына, эсерлер партиясына, 20-шы ғасырдың басында Ресей империясында 150-дей саяси партия болған, 150-дей саяси партияның алдына қойған мақсаты, мүддесі әртүрлі болған, оның арасында ұлттық қозғалыстар, елді өзгерту туралы партиялар, конституциялық демократиялық партиялар, эсерлер партиясы, міне осындай партиялардан өте жүріп, Мұхаметжан Тынышбаев саясат жолындағы тәжірибелерін жинаған. Мұхаметжан жол қатынасы инженерлерін даярлайтын институтты 1906 жылы қызыл дипломмен бітіреді. Институт қабырғасында жүріп, түрлі тарихи жағдайлардың куәсі болады. Себебі осы жылдары Ресейде патша үкіметінің монархиялық билігіне қарсы саяси, әлеуметтік сипаттағы наразылықтар өршіп тұрған болады. Осындай қоғамдық көңілге студент Мұхаметжанға қатты әсер етті. Оның саяси көзқарасының қалыптасуына негіз болды. Ол тіпті халық толқуларының бел ортасынан табыла білді. Тарихи оқиғалардың ортасында жүріп, саяси күрестің әліппесін үйрене бастады. Бір ғажабы, мынау императорлық институтта алаш алыптарының ісінде екі адам оқыған. Біреуі медицинада Халел Досмұхаметов болса, мынау теміржол институтында сол студент кезінде 1905 жылы үлкен
ан виттеге министрлер кеңесінің төрағасы Ресей империясының студент хат жазған. Сол қазақ халқының қанауға ұшырап жатқандығы, соншалықты күйзеліске оның дініне, тіліне, тіпті әлеуметтік күнделікті жағдайының төмендеп кеткенін үлкен кәдімгі хат жазып студент Мұхамеджан Тынышбаев жіберген. Студент болып жүрген жылдары Мұхамеджан Тынышбаев мерзімді баспасөзде орталық билікті аяусыз санайтын уытты мақалалар жазып тұрды. Жанына студент жастарды жиып, патша үкіметіне қарсы үгіт насихат жұмыстарын жүргізумен айналысты. Билікке қарсы орыстың оппозициялық партиялары мен түрікшіл және мұсылман қозғалыстарына да етене араласты. Институтта оқып жүргенде 5-ші курста жылжымалы аспалы көпірдің проектісін сызады Тынышбаев. Сол көпір қазір Петербургта әлі күнге шейін жұмыс істеп тұр. 19-шы ғасырдың басында проектісі әлі жұмыс істеп тұр. Саяси көзқарасы орныққан, көзі ашық, көкірегі ояу студент Тынышбаев институттың соңғы курсында оқып жүріп, 1905 жылы төңкеріске қатысады. Сол жылы қарашада автономияшылардың бірінші съезінде сөз сөйлеп, қырғыздар және азаттық қозғалыс деген тақырыпта баяндама жасайды. Ол басқарудың басты қағидалары қазақтардың мүддесіне сай келмейтінін ғылыми тұрғыда дәлелдеп шығады. Қазақ елін әскери емес азаматтық жүйе арқылы басқару туралы талап қояды. Туған халқының мұңын мұңдап, жоғын жоқтап, өткір сөйлейді. Қазақтардың жер мәселесі сөзсіз аса маңызды. Үкіметтің нені көздеп отырған түсінікті. Біріншіден, қазақтарды дербес ұлт ретінде жою және бүкіл өлкені орыстандыру. Екіншіден, қазақтарды қауқарсыз тобырға айналдыру. Үшіншіден, ежелгі атақонысынан айыру. Қандай қанқұйлы, зымиян мақсат. Автономистер съезінде Тынышбаев баяндама жасайды. Онда да ашына өте өткір сынап, қазақ халқының соншалықты күйзеліске түскенін ашық жазған. Осы еңбектерінде Мұхамеджан Тынышбаев осы Ресей империясындағы сан жағынан 6-шы тұрған халық, қазақ халқы дейді. 4,100,000 дейді. Және де өзі басқа да ғалымдардың, мәселен, анау Иван Крафтың еңбегіне сілтеме жасап, ол кісі қазақ халқының сол кездің өзінде 6,000,000 болғанын айтады. Осыншама 6,000,000 халықтың, тұтас этностың заңды құқы сақталмай тұрғанын ашық осында жазған. Мұхамеджан Тынышбаев жергілікті басылымдарға үздіксіз мақалалар жариялап тұрды. Сондай өткір материалдарының бірі қазақтың қазіргі жағдайы мен өмірге қажетті сұранымының жалпы сипаттамасы деп аталады. Онда автор халықтың ауыр жағдайға тап болу себебін және одан құтылудың жөн жобасын ұсынады. Патшалық Ресейдің басқа халықтарға қарата ұстанған орыстандыру саясатына қарсы өз уәжін келтіріп, министрлер комитеті атына өтініш хат жолдайды. Институт қабырғасында оқи жүріп, көп нәрсені көңіліне тоқиды. 1905 жылы бітірген, сол ортада сол темір жолдың қарын-сырын біліп, практикада болған мынау Оренбург, Ташкент, сол жерде практика өткен. Сосын мысал диплом қорғаған, сол жаңағы Түрксиб туралы. Түрксибтің жобасы. Соған Мұхамеджан Тынышбаев көп еңбек сіңірген. Өткен ғасырдың басында Ресей жеріне ептеп батыс демократиясының лебі жете бастады. Зиялы қауым батысқа мойын бұрып, елге келген жаңашылдық ұраны ұлт санасын оятты. Ресей 1905 жылы Әлихан Бөкейхан айтқандай, тұңғыш және соңғы рет Еуропа болды. Осы жылы патшаның манифесті жарияланып, Бұқара халыққа біршама сөз бостандығы, ой еркіндігі берілгендей болады. Енді ол кезде не жаңа мынау ненің дамып жатқан кезі демократияның сол студент болып жүрген кезде қаншама құрушылықтарға қатысады. Өзінің жаңағы тілегін айтып, мынау халықтың, елдің сол намысын қорғау үшін мынау экономикасын дамыту сондай өзінің тілектерін айтады. 96 жыл ғой, 95 жылы патша үкіметіне енді қарсы емес, бірақ енді патша үкіметі бұны дұрыстап қабылдамайды.
Осыдан соң империя жандармериясы Тынышбаевтың соңына тыңшы қояды. Петербордағы оқуын үздік тәмамдаған жас инженер 1906 жылы елге оралып, Жетісу темір жолын жобалау ісіне қатысады. Бірақ елде жүрсе де, Ресей империясының қоғамдық саяси өміріне белсене араласады. 1907 жылы 28 жасында Ресейдің екінші мемлекеттік думасына Жетісу облысынан депутат болып сайланады. Осылайша халықтың сеніміне ие болған ол саясат сахнасына көтеріліп, биік мінберден сөз сөйлеуге мүмкіндік алады. Екінші Российский думаның депутаты болды. Оның есі бар. Сосын жаңағы кісілерінде мына оңтүстік өңірінен келді, ана батыс өңірінен Құлманов, Бақтыгерей, Ахметов деген кісі болған. Сол біздің қазақтың сол алдағы азаматтар сол Россияның думаның депутат болған ғой. Думаға депутат болып сайланған қазақ зиялылары елде жүргізіліп жатқан солақай реформаларға сын айтып, әсіресе ұлт саясаты мен жер мәселесіне келгенде аянып қалмады. Олардың әрбір баяндамасы қоғамда үлкен дау тудырып жатты. Байыбында алаш азаматтарынан қаймыққан патша думаны таратып, 1907 жылдың 3 маусымындағы жарлығымен қазақ секілді ұлттарды думаға сайлану құқығынан айырады. Әрине, бұл жағдай қазақ зиялыларының ашу ызасын тудырғаны анық. Мұхамеджан Тынышбаевтың өмірі ылғи қуғын сүргінмен өтті. 1900-ні бітіргеннен кейін гимназияны Петербургта жылына бірақ рет келіп тұратын болған. 1906 жылы бітіргеннен кейін семьялы болғаннан кейін келген. Азаттық көтеріліс болды ғой. Солардың барлығында осы қазақтың зиялыларын соларды кінәлап, олар түрмеге жауып, қуғын сүргінге түсіре берген. Дума таратылған соң елге оралған жас инженер Мұхамеджан Тынышбаев кәсіби қызметіне кіріседі. Түркістан генерал-губернаторлығына қарасты аймақтың темір жол құрылысына инженер ретінде атсалысады. 1907-1914 жылдар аралығында Әмудария үстіне салынған көпір құрылысына, Орсат Әндіжан темір жолының құрылысына қатысады. 1914 жылы Жетісу темір жол құрылысына қайта ауысады. Сөйтіп, Арыс Әулие ата учаскесінде қызмет атқарады. Осы жылдары бас инженер Тынышбаев Ташкент мұғалімдер институтына оқуға түсуге қаржыдан тарығып жүрген Тұрар Рысқұловты жолықтырады. Мұхамеджан Тұрардың өтінішін жерде қалдырмай, қалтасына қомақты қаражат салып береді. Екі азамат бір-біріне ақ жол тілеп, риясыз көңілмен қоштасып тарасады. Бұл 1915 жыл болатын. Сол жаңа институт бітіріп, Ташкентке жіберді ғой. Вот Ташкентке мысалы Амудария өзен арқылы мос, ағаш мосты енді көпір ғой. Соның темір көпір салуға бұл ісінің үлесі көп болды. Шымкентте Қылшеку деген жерде бір көпір бар екен, 1.5 километр. Сол жаңағы адамдармен кездессек, сол кісілер айтады, енді ол кісі сол жерде Апкочук болған екен, Апкочук пути. Жаңа туннелді көрсек, туннель деген қазір мысалы Японияда, Германияда қандай салады ғой, дәл сондай салынған. Францияның нелерін көрдік, Германияның мына нелерін көрдік, темір жолдарын. Дәл сонда енді ол кезде сондай техника емес, сөйтіп жаңағы мос, әлгі туннель салған екен. Енді қарасаң, барлығы стандарт, барлығы несі келіп тұр. Орта Азия өңірімен Жетісу темір жол құрылысында инженер қызметін атқарып жүріп, Мұхамеджан Тынышбаев әрдайым елісіне, ұлт тағдырына қатысты мәселелерге үн қосып, азаматтық ұстанымын білдіріп отырды. 1916 жылғы патша жарлығынан соң әбден титықтап, босып кеткен халық дүркін-дүркін көтерілістерге шығып, наразылық толқулар үдей түскен шақта, Мұхамеджан Тынышбаев елді сабырға шақырып, қолдан келген көмегін жасап бақты. Себебі оқыған қазақ инженері патша әскеріне қарсы көтерілістің салдары ауыр болатынын күні бұрын болжап сезгенді. Кейін осы көтерілістің зардабын жоюысымен айналысты. Ұлтжанды елшіл Мұхамеджан 20-шы ғасырдың басында Орынборда шығып тұрған қазақ газетіне ұдайы мақалалар жариялап, халықтың санасын оятуға күш салды. Оның «Соғысушы патшалар әскері»,
сүңгүр қайық, темір жол хәм Еуропа соғысы, соғыс кемелері хәм мина. Барлыбек Сұртанов, Сәдуақас Шалымбеков сынды көптеген мақалалары сол жылдары газет бетінде жиі жарық көрді. 1916 жылғы 11 шілдеде қазақ газетіне Әлихан Бөкейханов бастаған қазақ зиялылары арнайы үндеу жариялағаны белгілі. Сол үндеуде үкіметке қарсы шықпау, бостан босқа арандап қалмау мәселесін көтерген болатын. Мұхамеджан Тынышбаев та осы ұстанымды қолдады. Бірақ өкінішке орай халықтың ашу ызасы сол кездегі дұрыс ұйымдастырылмаған, жоспарсыз жасалынған іс ең соңында мынау оңтүстік өңірдегі жетісу көтерілісі деген атақты оқиғаның қанды қырғынға ұшырағаны белгілі. Бұның зардабы 20% халықтың батыс Қытайдың батыс өңіріне қазан айында қара суықта қоныстарын ауыстыруына әкелді. Кейін оны 17 жылғы уақыт үкімет тұсында Түркістан комитетінің мүше болып тағайындалған Мұхамеджан Тынышбаев сол батыс Қытайдан елге оралтуға бар жан тәнімен еңбек етті. 1916-1917 жылдары қазақ даласындағы қанғасаптан қашып, ел ауып, шегарасып Қытайға кеткен қандастарды қайтару жұмысының бел ортасында жүрген Мұхамеджан Тынышбаев ұлт азаттық көтерілісінің себеп салдарын зерттеп, мәліметтер жинады. Мәселен, ол мынадай дерек келтіреді. Жетісуға қатысты 44 болыс елде 47759 түтін болған. Соның 40250 түтіні қашып босқан. Ал өлген адамның саны 95200. Өзге зиялылар сияқты Мұхамеджан Тынышбаев та 1917 жылғы ақпан төңкерісінен үлкен үміт күткен еді. Бұл кез оның қазақтан шыққан тұңғыш теміржол инженері ғана емес, саяси қайраткер ретінде таныла бастаған шағы болатын. Алаш автономиясын құруға атсалысты. Сол жылы көктемде құрылған уақытша үкіметтің Түркістан комитетінің мүшесі, әрі Жетісу облысындағы комиссар болып тағайындалады. Одан кейін Мұхамеджан Тынышбаевтың ерекше атап өтетін кезі осы уақытша үкіметтің тұсындағы халықтың қал жағдайын ойлаған, оларды мынау уақытша үкіметтің берген амнистиясының озық тұстарын пайдалануға ұмтылыс әрекеті және 1917 жылғы алаш автономиясын құру жолындағы сол құрылған үкіметтің 25 мүшесінің бірі болып сайлануы. Тарихта қалған алаш қозғалысы, алаш автономиялық үкіметінің құрамында Мұхамеджан Тынышбаев болып, қанды қырғыннан ақ пен қызылдар бірігіп қайткенде де билік үшін күрескен кезде екі оттың ортасында қалған қазақ халқының мүддесі жолында аз санды қазақ интеллигенциясы қандай да қолдарында мүмкіндік бар, күрестің қандай түрлері бар, сондай тактикалық шешімді қабылдап тарихта белгілі алаш автономиясын құру әрекеті. Міне, Мұхамеджан Тынышбаев соның мүшесі болды. Мұхамеджан Тынышбаев қай жерде, қандай қызметте болмасын, халықтың басына түскен қайғыға сәретті шешуге білек сыбанып кірсетін. Барынша атсалысты. 1917 жылы алаш автономиясы аумағында уақытша жер пайдалану туралы ереженің жобасын қабылдауға қатысады. 1917 жылдың соңында бүкіл түркістандық 4-ші мұсылмандар съезі өтіп, онда Түркістан автономиясы жарияланады. Мұхамеджан Тынышбаев премьер-министр болып сайланады. Бірақ алаш арыстары жаңадан құрылған Түркістан мемлекетінің ғұмыры ұзаққа бармайтынын болжап білді. Айтты ғой кімге, Шоқайға, біз ұстап тұрамаймыз, уақытша үкіметті армиямыз жоқ, сондықтан таратамыз деп таратып кетті ғой. Ал оған айтты халық қырылып қалады деді, бірақ оны тыңдамады Шоқай. Шоқай сонан кейін жаңағы бір аптадан кейін 10000 адамды бүртінде келіп Россия қырып тастады. Оның ішінде жаңа өзбек те, қазақ та, мұсылман да бар, еврей де бар ішінде. Түркістан автономиясы Қоқан қаласында жарияланған болатын. Мұхамеджан Тынышбаев автономия үкіметінің төрағасы қызметінде көп отырмады. 63 күн ғана өмір сүрген Түркістан автономиясын большевиктер аяусыз жаныштап тасталқан етті. Бірақ өкінішке орай сол 17, 18, 19 жылдардағы билік үшін
тартыс ақтар және қызылдар болып күрескен бейлік үшін тартыс кезінде қазақ қалқының мүддесін көздеп тіптен адмирал қалчаққа дейін арнайы қат жазып аш жалаңаш қалықты және табиғи жұттан құтқару жолында күресіп қат жазған Мұхамеджан Тынышбаев болатын. Бұл жайлы архив деректері Ресей Федерациясының архив қорларында жақсы сақталған. Түркістан автономиясын кеңес үкіметі күшпен талқандағаннан кейін Тынышбаев Алашорда қайраткерлерімен тізе қосып ұлт азаттық жолында тер төкті. Сол дәуірде бірінен соң бірі құрылып жатқан уақытша Сібір үкіметі, Уфа директориясы, Колчак үкіметтері сияқты ұйымдармен келіссөздер жүргізіп, хат-хабар алмасып тұрады. Ал азамат соғысы жылдарында қызылдарға қарсы күреседі. Со 16-18 жылдан бастап жаңандай көтерілістер болды. Со кезден бастап біздің Тынышбай ауылында ешқандай тыныштық болған жоқ. Сонан менің мамамның айтысы бойынша жаңа атаман Анников деген болған ақтардың несі қолбасшысы. Сол атаман Анников «Здравствуй, Тынышбаев» деп келіп амандасты дейді. Сонан кейін мәселені шешуге келгенін айтты дейді. Со кезде жаңа біздің халық қырылып қалмасын деп сол үшін қызылдар жағына шығамын. Мен осы жол сол үшін келдім деп ауылына келіп оның кейін көп жыл келмеді дейді. 1917 жылдың аяғында Ресейдегі билік дағдарысқа ұшырады. Елде анархия орнады. Дәл осындай өл ара кезеңде қазақтың оқыған азаматтарының ұлттық автономия мәселесін көтеруі заңдылық еді. Алайда азамат соғысы алаш арыстарының бұл арманын болдырмады. Соған қарамастан, Алашорда үкіметінің мүшелері түрлі саяси ұйымдармен келіссөздер жүргізіп, ұлт мүддесін қорғауға күш салды. Олар ең алдымен халықтың амандығын, елдің тұтастығын сақтауға тырысты. Сол сияқты кейіннен мынау Түркістан автономиясы күшпен жаншылғаннан кейін, тағы да көптеген қозғалыстардан кейін Семейге келген Алашорда үкіметінің төрағасы Әлихан Бөкейхан Мұхамеджанды жұмысқа қызметке шақырады. Кез келген үкіметтің жаңа бастаған мемлекеттің жүздеген заңдық құжаттар болатыны белгілі. Солардың барлығын дайындау кезінде мынау милиция, мысалға әскер дайындау, басқа да земствоға байланысты жүздеген жұмыстардың барлығын Әлихан Бөкейхан мен Мұхамеджан Тынышбаев дізе қосып еңбек еткен. Мұхамеджан Тынышбаевтың қоғамдық саяси қызметіндегі тағы бір маңызды кезең Алашорда үкіметі тарихынан табылады. Түркістан автономиясы таратылған соң Тынышбаев Семейге келіп қызмет етеді. Алашорда үкіметі төрағасының орынбасары ретінде ұлт болашағы үшін маңызды заңдардың қабылдануына күш салады. Әлихан Бөкейхановтың төңірегіне топтасқан ұлттық демократиялық интеллигенция өкілдерімен бірге Тынышбаевта жалпы ұлттық Алаш партиясын құруға тікелей араласады. Алаштың алыптары, оның ішінде Мұхамеджан Тынышбаев, бұл ірі тұлғалар жоқты іздемеген, жоғалғанды іздеген. Оны қалай түсінуге болады? Жоғалғанды іздеген дегенде кезінде осы Еуразия кеңістігінде ұлы түрік қағанаттары, анау Алтын Орда, бергелі қазақ хандығы болды. Соның бәрінен қалай айырылдық? Міне, сондықтан 20-шы ғасырдың басында осы үлкен пассионарлық тұлғалар, алаштың алыптары осыншама деңгейге қалай көтерілді дегенде, ең бірінші фактор менің ойымша, бұл сол кездегі қазақ халқының сана бүтіндігін болды ма деп ойлаймын. Яғни тұтас ел болғанын, ел жыр арқылы, басқа да аңыз арқылы санасында сақтап тұрған сол аңсарда болды. Міне осы кезде Әлихан бастаған топтың ішінде ерекше жарқырап көрінген ерекше тұлға бұл Мұхамеджан Тынышбаев. 1919 жылы Бүкілодақтық Атқару комитеті бұрынғы алашордалықтарға кешірім жариялап, аз уақыт кеңшілік танытқаны тарихтан белгілі. Осы тұста алаш астанасы атанған Семей қаласында Мұхамеджан Тынышбаев халық ағарту комиссариатында жауапты қызметтер атқарады. Теміржол инженері халықты ағарту ісін бір сәтте есінен шығарған емес. Бәрімізге белгілі, Мұхамеджан Тынышбаев алғашқы түркі халықтарының ішінен шыққан жол қатынасы инженерлері корпусы институтын бітірген инженер.
оның екінші есімі қазақ газетінде жазған қазақ инженері деген есімі болған. Сонымен көрсететін болған қазақ инженері. Қазақ инженерінің қолтаңбасы бұл атақты Түркістан-Сібір темір жолы құрылысында қалды. 1927-30 жылы салынған солтүстік пен оңтүстікті қосатын Түркістан-Сібір темір жолының салынуына оның жәрдемдесу комитетіне мүше болған Мұхамеджан Тынышбаев болатын. 1924 жылдан бастап Мұхамеджан Тынышбаев Ташкент қаласында орналасқан Қазақ халық ағарту институтында, қазіргі Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде түркі-моңғол тарихы және физика, математика пәндерінен дәріс береді. Инженерлік кәсібін жалғастыра жүріп, ағарту және зерттеу жұмыстарымен де айналысады. Кейін кеңес үкіметі жағына өткен Мұхамеджан Тынышбаев алаш зиялылары қатарында оқу білім ағарту саласында көп еңбек етті. Соның бірі 1920 жылы Ташкент қаласында ашылған Қазақ ағарту институтында дәріс беруі, сабақ беруі. Физика, математика, түркі-моңғол тарихынан дәрістер жүргізе жүріп, қазақ халқының тарихы туралы бірнеше іргелі тақырыптарға арналған зерттеу еңбектерін ұсынды. Бұның ішінде қазақ халқының шежіресі, Алтын Орданың ақыры қазақ хандығының құрылуы туралы, 17-18 ғасырдағы қазақтар, Қазақстанның территориясындағы археологиялық ескерткіштерге арналған қалалардың қиранды жұрттары туралы өзінің танымдық тарихи зерттеу еңбектерін ұсынды. Мұхамеджан Тынышбаевтың тарихи көзқарасы үлкен зерттеуді қажет ететін бағыт болып саналады. Бірде Тынышбаевтың қолына қазақ халқының тарихына қатысты кітап түседі. Кітаптағы ұлт намысына тиетін пікірлерге қарсы сын пікір жазып, оны академик Бартольдке жолдайды. Ал бұған риза болған академик қазақ халқының тарихын зерттеуге ең болмаса, болашақ зерттеушілер үшін тарихи деректер мен материалдар жазып қалдыруға кеңес береді. Сонымен 1926-1927 жылдары Мұхамеджан Тынышбайұлы 17-18 ғасырлардағы қазақ-қырғыз халқының тарихы туралы бірнеше еңбекпен «Ақтабан шұбырынды» деп аталатын кітап жазып шығады. Бұл еңбектердегі ғылыми деректер еліміздің тарихи төл шежіресі үшін қашанда маңызды. Мұхамеджан Тынышбаевтың ғалымдығы да аса ерекше. Тіпті бертінде Ресей империясының қайсы бір ғалымдарының қазақ халқының тарихы жайында жағымсыз жазған дүниелеріне қатты намыстанып, содан мынау тарих ғылымына келіп, қазақтың тарихын зерттеуі бүгінгі күннің өзінде ол аса іргелі қазақ тарихындағы еңбектердің бірі болып саналады. Сонда бұның біздің байқайтынымыз Мұхамеджан Тынышбаев тұлға ретінде жан жақты энциклопедиялық білімі бар пассионар тұлға деп айтуға біздің мүмкіндігіміз міне осылардың барлығы көрсетеді. 1925 жылы еліміздің астанасы Орынбордан Қызылордаға ауысқан дәуірде инженер Мұхамеджан Тынышбайұлы қаланы көріктендіру жүйесінің бас инженері болып еңбек етеді. Оның тікелей араласуымен қаланы сумен қамтамасыз ету жолы салынып, көптеген жаңа нысандар бой көтерді. Бас инженер техникалық мамандық иелерін дайындау ісіне белсене кіріседі. Мұхамеджан Тынышбаев қазақтың балаларын, жастарын үлкен кісілерге оқытып, оларды маман қылып шығарды. 31 жылы осы Алматыда учебный консультативный пункт дейді, Ташкентский инженерлік транспорты сол ашылды. Сол мамандар дайындала басталды. 31 жылы. Сосын Астанада Омский инженерлік транспорты оларды филиал ашты. Бізде басқа вуз жоқ қой, а мамандар керек болды. Түркістан-Сібір темір жолы. Тынышбаев 1926 жылдан бастап Түрксібтің құрылысына қатысады. Бір кездері өзі қаржылай қолдау көрсетіп, оқуға аттандырған Тұрар Рысқұлов бұл кезде алып құрылысқа жетекшілік етіп жүрген еді. Рысқұлов қысылтаяң кезде өзіне қамқорлық жасаған инженер ағасына інілік ізет танытып, барынша қолдау көрсетеді. Осылайша Рысқұловтың ықпал етуімен Тынышбаев Түрксібтің құрылысына кірісіп кетеді. Түрксібті патша кезінде 1866 жылы
ойластырын ғой. Бұл Сибирмен мына Орталық Азияны қосу керек. Мысалы, Сибирден техника, пиломатериал дейді, аға соны апару керек. Ана оңтүстіктен Орталық Азияның жаңағы өтіп жатқан өсімінің төрін, мақтаны Қазақстан арқылы сол неге жеткізу керек Сибирге. Сөйтіп екі ортада мына экономиканы дамытудың сол патша кезін сондай пландар болған ғой. Сол бергелі Совет үкіметі болды, қаншама пландар болды, жаңағы Новосибирскіден Павлодар, Семей, сосын ана бар жағы Челябинск, Қорған, Оренбург, сол Ташкентке жол салу керек болды ғой. Салды, оның ұзындығы 2541 километр, сонда 2500 артық километр болған ғой. Соған қысқартса, мысалы, Түркшіп салса, 1000 километрге қысқартылады екен. Ал қанша ол земляные работы дейді? Оның топырағын алу керек. Оның тасын тасау керек. Ол жерде өзенде бар, жылғалар бар. Ол жерге мостик салу керек. Ол жерге труба салу керек. Ол жерге енді әрі өтетін, бері өтетін көпірлер салу керек. Соның бәрін есептеп шығару деген қазір компьютерге салып берді дейді. Ол кісі есептеп шығарған. Әрине, ол кісі жаңыз оны істеген жоқ. Тұра Рысқұлов деген біздің бір тағы атамыз бар. Оның да еңбегі керемет. Бұл Түркістан Сибирский железная дорога деп 1930 жылы ашқан менен оның қазіргі заманы уақытындағы масқара үлкен-үлкен жүктер тасып баяғыда егерде есек ашбамен жүрсе, кейіннен паровозбенен 30-40 километр мен жүрсе, одан кейінгі тепловоз деп жүрсе, дизель-топливо сәл аркемен қазір электровоздарыңыз 100-бенен 120-мен айдап жатыр. Тынышбаев Түрксіб құрылысына бар жан тәнімен кірісті. Ол темір жол құрылысын салу ісіне ұлттық мүдде тұрғысынан қарады. Мәселен, бастапқы жобада темір жол Қордай асу арқылы Бішкекке баруы тиіс еді. Алайда Мұхамеджан Тынышбаев ол жолдың экономикалық жағынан тиімсіз екенін, құрылыс кезінде тау-тасты жарып туннель салудың қиындығын дәлелдеп, жобаға өзгеріс енгізуді, темір жолды Шоқпар асу арқылы салып, Алматыға бұруды ұсынды. Сөйтіп, Қордай асуынан гөрі Шоқпар асуының тиімділігі расталып, нәтижесінде 25 мың рубль қазына қаражаты үнемделген. Бұл туралы нақты деректермен ресми құжаттар Ресей Федерациясының экономика архивінің және Алматы облыстық мұрағатының қорларында сақталған. Мұхамеджан Тынышбаев Шоқпар жобасы арқылы жолды қанша қашықтау болса да, бұл Қазақстанның өз территориясымен өтеді. Бір кез қазір бір болғанмен, бір кездері Қырғыз Республикасының басқа мемлекет екенін ескеруіміз керек. Сондықтан ол күндердің күнінде проблема туғызуы мүмкін. Оңтүстіктен солтүстікке жету үшін деп. Міне сөйтіп Шоқпар жобасын ұсынып, ұлттық мүдде үшін күресті нақты іс жүзінде дәлелдеді. Жол бойындағы темір жол бекеттерінің атын қазақ халқының аномастикалық атауларына байланысты қалдыруды ұсынды және жергілікті кадрларды осы темір жолшы мамандарды даярлау мәселесін сол кезде көтереді. 100-ден астам станция бар екен. Сол Түрксібтің бойында 100-ден астам станция салынып, солар қазір осы күнге дейін жұмыс істеп жатыр. Вот. 20-30 жыл жаңа не бітті, Түркістан құрылысы. Ал енді мысалы, салын кезде қандай қиыншылықтар болды. Сол кезде жаңағы 20 мыңдай адам жұмыс істеген ғой Түркістанда. Соның 10 мың қазақ екен. 10 мың қазақ. Енді олар барлығы енді білімдері сол таяз, барлығы сол әгі қазақтың әгі қара жұмысшылары. А, бұл енді азаматтар үш жылда 1,5 километр, 1,400 километр жол салды ғой. Қазақстанда өзі завод жоқ, материалдың барлығын басқа жерден алып келді, техника Америкадан алып келді, Германиядан алып келді. Осындай ұшан теңіз еңбегін ескерместен, кеңестік билік Тынышбаевты қудалай бастайды. Түрксібті салып жатқан кезінде 1930 жылы тұтқындайды. Бір жылдан соң азаттық береді де, 1932 жылы қайта тұтқындап, 5 жылға Воронежге жер аударып жібереді. Ол жерде де инженер Тынышбаев ауырда жауапты жұмыстарға жегіледі.
Мәскеу Донбасс темір жолын салу құрылысына қатса. Сол барымыздан кейін түрмеде 4 жыл Қазақстан енді неге ұлым ғой Ташкентке. Сосын тағы да жұмысқа жіберген қандағаш бағат деген жол салған ғой. Соның проектін салған. Содан кейін болса ауырып, байланысасы күн, содан кейін де жағдай, денсаулық жағдай қиын болып кеткен ғой. Сталиндік зобалан кесірінен жер ауып, ұзақ жыл айдауда жүріп, денсаулығы нашарлаған Мұхамеджан Тынышбаев 1937 жылы бостандыққа шығып, еліне оралғанымен ізінше қайта тұтқындалып, Ташкент түрмесіне қамалады. Оған халық жауы, буржуазияшыл ұлтшыл деген айыптар тағылады. Алайда аурудан әбден қалжырап, құр сүлдері ғана қалған Мұхамеджан Тынышбаев 1939 жылы 3-ші шілдеде түрме ауруханасында жатып көз жұмады. 32 жылы Тынышбаевты оны пайдаланып қалды Россия, өйткені ол өте білімді. Оны даже ана бүкіл Россияның әгі зерттеуге келеді жер сөзі Вавилов деген. Ылғи телеграмма жіберіп тұрған, мен мына газеттерден оқыдым. Бізге Қазақстанның білгір маманы, тарихшы, теміржолшы Мұхамеджан Тынышбаевты біздің экспедицияға қосуыңызды сұраймын деп. Мамам айтқан кезде мақтанып айтады ғой деп ойлайтынбыз. Мақтан емес, шындық екен. Мұсылманша оқығанмен сол Тынышбаевтың алтын, күміс, цветной металды бәрін зерттеп, самолетпен ұшты дегенде соны әлі есімде. Күрделі кезеңде өмір сүрген қайраткер ұлтының теңдігі жолында табанды әрі тындырымды тірлік атқарды. Инженер маман ретінде патша үкіметі тұсында да, кеңестік билік кезінде де шойын жол салумен кәсіби айналысты. Және құрылыс барысында да ұлт мүддесін жоғары қойды. Қолына қалам алып, қос тілде мақалалар жазды. Қазақ елінің көне дәуірден бастау алатын төл тарихын түгендеп шықты. Ол қандай жағдай болмасын, елдің қамын ойлаған қайраткер бола білді. Түрксіб салын кезде қаншымыз ол саяхатқа шыққан, экспедиция қатысқан, темір жолдың қарын сырын біліп, даже Мұхтар әуезов осы неге соны шақырған ғой экспедицияға. Вот қаншама сол экспедиция жүріп, енді қазақ жерін, елдің қарын бәрін біледі. Мұхамеджан Тынышбаев бірінші әйелі Гүлбахрамнан Фатанат Бану, Фатыма, Ескендер, Дина атты ұлғы сүйген. Мамандығы дәргер Гүлбахрам қазақ ауылдарын қынадай қырған обаға қарсы санитарлық қосында жұмыста жүріп қайтыс болады. Ал екінші жары Әзиза, одан еңілік есімді қызы болған. Үшінші жары Әмина Шейх Әли. Мұхамеджан мен Әминаның шаңырағында 1931 жылы Дәулет атты ұл дүниеге келеді. Мы все переехали в Ташкент. Жер аудару мерзімі біткен соң біз Ташкентке көшіп келдік. Себебі әкеме Алматыға келуге рұқсат етілмеді. Ол кісі ұзақ уақыт жұмысқа орналаса алмай жүрді. Сосын анам екеуміз Уфада тұрдық. Мұнда анамның туыстары болатын. Әкем арасында бізге Уфаға келіп тұрды. 1937 жылы келгенінде денсаулығы нашарлап қалыпты. Сол жолы Ташкентке емделем деп кетті де, сол жерде бірден тұтқындалды ғой. Түрмеде аурудан қайтыс болыпты. Сталиндық қуғын сүргін тоқтап, жылымық орнаған 1957 жылдың 29-шы қыркүйегінде Қазақ КСР жоғарғы сотының және 1970 жылы КСРО прокуратурасы мен Түркістан әскери округі прокурорының шешімімен Мұхамеджан Тынышбаев толық ақталды. Атамыздың Мұхамеджан Тынышбаевтың үлкен еңбектері тек қана темір жолда емес, халық қазақ экономикасының, халық экономикасының басқа да салаларына қатысы бар деп, бар екенін көріп келе жатырмыз қазір. Біздің ендігі жерде міндетіміз осы атамыздың еңбектерін жастарға таныстыру, ол кісінің өмір баянын оқып, тереңірек зерттеп білу және атамызды осы келешек ұрпаққа әрдайым ұлықтап отыру. Жоғарыда айтқанындай, біздің атамыздың еңбегі және оның өмір баяны жастарымызға да бізге де үлкен өнеге. Мұхамеджан Тынышбаевқа қатысты тарихи құжаттар мен деректерді елімізден бөлік Мәскеу, Петербург, Самара, Уфа, Том, Қазан, Ташкент, Қоқан,
Ашхабад секілді көптеген қалалардың мұрағат қорларынан, және шетелдердегі түрлі қоғамдық мекемелер мен жеке коллекционерлердің қорларынан кездестіруге болады. Жалпы біздің музейіміздің қорында Мұхамеджан Тынышбаевтың өмірі мен қызметіне қатысты 50-ге жуық архивтік құжаттар және фотосуреттер бар. Жалпы ол кісіге байланысты арнайы экспозициялық комплексте құрылып отыр. Бұл экспозициялық комплекстен біз Мұхамеджан Тынышбаевтың Ташкенттегі түрмеде түскен соңғы суретін көре аламыз. Бәрімізге мәлім, Түрксіб темір жолын туындатқан болатын. Осы Түрксіб темір жолында ең алғашқы қызмет еткен қызметкерлердің фотосуреттері, сол кезде темір жолда пайдаланған заттар, жәдігерлер қойылып отыр. Әлі де болса зерттейтін мәселелері өте көп, ол тұлғаның өміріне қатысты. Біз білмейтін деректерді де әлі де зерттеу керек, зерделеу керек, өйткені саналы ғұмырының барлығы азаттық үшін күрес, және өзінің халқының ұлтының келешегі үшін оның алдыңғы қатарлы мемлекет ретінде қалыптасуындағы ең басты талаптары қандай, сол мақсатта күрескен тұлға әр қырынан жан жағынан ашып қарайтын тұстары жеткілікті. Халқымызда алыптаулар алыстаған сайын асқақтай түседі деген тәмсіл бар. Ұлт үшін қалтқысыз қызмет еткен Мұхамеджан Тынышбаевта артына өлмейтін сөз, өшпейтін із, мәңгілік мұра қалдырған тұлға, дәуір данасы.